Армысыздар, Хабар 24 арнасында Ақылмыз хроникасы мен төтенше жағдайлар хабары сіздер мен Олжас Омарбек. Алдымен аңдатпа, бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Жан түршігерлік жол апаты. Алматыда 2 адам қайтыс болып, 3 адам зардап шекті. Құжаты жоқ көлік жүргізді, ереже бұзды. Оралда жүргізушіге ірі көлемде айыппұл салынды. Мылтықпен қорқытты. Жетісу облысында кәсіпкерді бопсалаған күдіктілер 7 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Ғарыштан түсірілген суреттер құтқарушыларға қалай көмектеседі? Шығыс Қазақстан облысындағы тілсіз жаумен күрес шаралары. Екі адам қаза тауып, үш адам жарақат алды. Алматыда жан түршігерлік жол апаты болды. Жәпек Батыр және Комсомол елді мекендері арасындағы күре жолда екі көлік бетпе-бет соқтығысып қалды. Opel Monterrey көлігі шығыс бағытта келе жатқан. Осы кезде Mazda кенеттен жолдың қарсы бетіне шығып кеткен. Opel жүргізушісі қашып үлгермеді. Қатты келе жатқан көліктер бетпе-бет соқтығысып қалды. Ауыр соққы салдарынан Mazda жүргізушісі мен оның жолаушысы сол жерде қаза тапты. Opel-дің жүргізушісі мен ішіндегі жолаушы ауруханаға түсті. Жолдағы жауапсыздық. Оралда жол ережесін өрескел бұзған жүргізуші ұсталды. Тәртіп сақшылары оған 700 мың теңге айыппұл салды. Ер адам призма стоп бағдарламасының көмегімен ұсталды. Белгілі болғандай, Лада Калина жүргізушісі жол ережесін жиі бұзған. Сондықтан да жедел басқару орталығы қызметкерлерінің назарына іліккен. Оны тоқтатқан кезде тәртіп сақшыларына қарсылық көрсетіп, қашып кетпек болды. Жас жігіттің жүргізуші куәлігі де жоқ болып шықты. Құқық бұзушыға қатысты Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушы туралы кодексінің 612 бабы 4-ші бөлігі құжаттары жоқ және басқару құқығы жоқ адамның көлік құралын басқару аутсайлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салуға келіп соғады және де Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушы туралы кодексінің 590 бабы 2-ші бөлігі бойынша көлік құралдарын пайдалану қағидаларын бұзу 5 тәулікке дейінгі әкімшілік қамауға алуға және 1 жыл мерзімге көлік құралын басқару құқығын айыруға әкеп соғады. Аталған бап бойынша әкімшілік хаттама толтырылды. Жетісу облысында жергілікті кәсіпкерді бопсалаған қылмыстық топтың мүшелері қамауға алынды. Олар кәсіпкерді қорқытып 15 мың қытай юаньын талап еткен. Енді күдіктілер 7 жылға дейінгі мерзімге бас бостандықтарынан айырылуы мүмкін. Топтың құрамында 3 адам болған. Біреуі Алматы қаласының, екіншісі Алматы облысының, үшіншісі Жетісу облысының тұрғыны. Олар жәбірленушіден ақша алып жатқан кезде ұсталды. Күдіктінің бірінен 9 мм калибрлі 13 оғы бар тапанша тәркіленді. Іс бойынша тергеу Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 194-ші бабына сәйкес жүргізіледі, яғни қорқытып алу бойынша. Осы баптың санкциясында мүлкі тәркіленіп, 3 жылдан 7 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығын шектеу, не сол мерзімге бас бостандығынан айыру түріндегі жаза көзделген. Бопсалауда келесі фактілермен дәлелдеуге болады. Бейнежазба, әңгімені диктофонға жазып алу, қылмыскерді суретке түсіру, куәгер тарту және тағы басқа. Ғарыштан түсірілген суреттер құтқарушыларға көмектеседі. Шығыс Қазақстан облысының төтенше жағдайлар департаменті ғарыш аппараттарының көмегімен жердегі өрт қауіпсіздігін бақылайды. Соңғы уақытта облыста шөптің өртенуіне қатысты 30-дан астам дерек тіркелді. Ғарыштық технологияның көмегімен құтқарушылар өрттің таралуын уақытында анықтап алдын алды. Сәуір айының басынан 48 сурет түсіріліп, 4 өрт ошағы анықталды. Ғарыштық түсірілім деректерін жедел қабылдау және сақтау тәулік бойы жүргізіледі. Далалы жердегі өрт қауіпсіздігі ережелері. Далалы аумақта шөпті өртемеңіз. Балаларға отпен және сіріңкемен ойнаудың қауіптілігі туралы ескертіңіз. Жол жиегіне темекі тұқылын тастамаңыз. Өрт болған жағдайда 101 және 112 нөміріне қоңырау шалыңыз. Тілсіз жау қашанда қауіпті. Табиғат аясына шыққанда сіріңкені абайлап пайдаланыңыз. Темекі тұқылын кез келген жерге тастамаңыз. Сақ болыңыз. Егер сіз қандай да бір оқиғаның куәгері болсаңыз, ол ақпаратты біздің бағдарламаның редакциясымен бөлісіңіз. Біздің электронды пошта kizikshi.bolim@gmail.com. Бүгінгі айтарым осы. Хабар 24-те амандықта жүздескенше.